Ассаляму алейкум, сіздермен мен Айжан Айтқалиқызы. Бүгін сіздермен керемет мини рулет жасайтын боламыз. Дәмі деген тіл үйіріп дастарханның сәніне айналған бұл рулетті жасамау мүмкін емес. Сондықтан каналыма тіркеліп алыңыздар, ал бірге осы рулетті жасап көрейік. Өте оңай. Бізге қажетті заттар: кабачки, баклажан, қызанақ, салат жапырағы, жұмыртқа және творожный сыр қажет болады. Біздің кабачки мен баклажандарымыз жаңа жұқа әдемі болу үшін осындай теркадан өткізіп алғандарыңыз дұрыс болады. Егер қолмен турайтын болсаңыздар, кішкене қалыңдау болып шығады да, оралған кезде үлкен болып қалады. Сондықтан міндетті түрде осындай теркадан өткізіп алғандарыңыз дұрыс. Бәрін өткізіп алдым. Бір ыдысқа 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Оған кішкене ғана тұз қосасыздар дәміне қарай. Одан кейін жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Егер жұмыртқаңыз бітіп қалған жағдайда келесін қайтадан осылай жасап бөліп істейсіздер. Енді сіздердің өздеріңіздің қанша кабачки, қанша баклажан қолданғандарыңызға байланысты. Енді 3 ыдысқа қараңыздар. Жұмыртқаны, ұнды және панировочный сухариді дайындап алдым. Ең алдымен көріп тұрғандарыңыздай бірінші жұмыртқаға матырамыз. Қараңыздар, бірінші жұмыртқаға, одан кейін ұнға, одан кейін қайтып жұмыртқаға, одан кейін панировочный сухариға. Өстіп бәрін толықтай дайындап алыңыздар. Қызып тұрған майға 1 минуттың ішінде екі жағын аударып, тез-тез пісіріп алатын боламыз. Осымен міне біздің кабачкиларымыз майға толықтай қуырылып шықты. Алдын ала дайындап алмасаңыздар үлгермей қаласыздар, май қызып кетеді. Сол себепті міне бірдей ғып пісіріп алыңыздар осылай қуырып. Бәрі дайын болғаннан кейін ішіне салмасын салуды бастаймыз. Салмасына кез келген нәрсе бола береді, өздеріңіздің қалауларыңызша. Мен осылай творожный сырды салам, және де салат жапырағын бір қызанақты бөліп осылай қосып жіберемін. Қараңыздар, сонда кішкене дәмі ерекше болып шығатындай, сочный болып. Одан кейін салат жапырағы кішкене әдемілік беріп тұрады да. Қараңыздар, шетін кішкене шығарып салыңыздар, содан кейін ақырын орайсыздар осылай. Өзі жұқа болғаннан кейін бұл әдемі оралады. Бәрін осылай орап алдым. Міне бәрі дайын болды. Жасалу жолы өте оңай, және де столға сән беріп тұрады. Жеген кезде өте жұмсақ, дәмді болып шығады. Ұнаса каналыма тіркеліп алыңыздар. Қоңырауша белгісін басып, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ас болсын.